жердікі 30 км секунд. Марстікі 24 5,5. Манекен S2. Алтындардың фотографиясы. Қозғалыс мөлшерін сапалы мөлшерін көрсету үшін маятнигіндегі шарлардың соғылысының қарастырамыз. Серпілі соғылыс кезінде екі соғылсақ та екі жаққа бөлінеді. Ал егер серпілсіз соғылатын болса, екеуі бір-біріне жабысып қалған сияқты екеуі бірге қосылады. Екі жаққа қарасаңдар бір-біріне қарамағансы келеді, соғылыс жылдамдықта көрді ол. Яғни мына бірінші шардың қозғалыс мөлшері екінші шарға береді, екіншісінің біріншісіне береді. Екеуі бір-бірімен алмасады. Бірін-бірі тең күштермен бір-біріне әсер етеді және бағыттары қандай болады? Қарама-қарсы болады. Мына жақтан неше шар шығу керек? Бір шар шығады. Егер де екі шарды былайдан жіберетін болса, мына жағынан шарды екі шар. Осыны көрейік. Дыбыс вакуумда тарай ма? Жоқ, дұрыс міне Амина дұрыс айтып отыр. Дыбыс вакуумда тарамайды. Не себепті тарамайды? Себебі бос орта, электро және магнит өрістеріміз қозғалысы қозғалысы. Металл қанша сағатта дейік? 24 сағат жазып көрсетеміз. Ай әсері. Азайттым. Сонда 8 метрге көрмейді. Енді мына екеуі қосылысында мынау бөлінеді белгісіз. Ана екеуінің импульстары қосылысы бөлінсін 16 шықпақ 8-ге бөлінсін.